Хабарымызды қорытындылаймыз. Үйлердің қабырғаларына зер сала қарасаңыз, түрлі шимай жазуларды байқайсыз. Оның бір қатары есірткі сататын сайттардың жарнамасы. Қалада есірткінің түрлерін жарнамалау мен таратудың алдын алу мақсатында 9 ауданда ауқымды акция өтуде. Елде есірткі қолданатын адамдардың қатары артып келеді. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, биыл есірткіге тәуелділердің саны 18 мыңнан асты. Өкінішке орай, бұл көрсеткіш жыл сайын азаймай отыр. Мұның бір себебі есірткінің таралуы мен сатылуына ықпал ететін ашық жарнама. Осы тұрғыда Абай облыстық жастар мәслихатының бастамасымен және Абай облыстық мәслихат депутаттарының қолдауымен есірткі заттарын жарнамалау мен таратудың алдын алу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Біз статистикаға сүйенетін болсақ, мониторинглеу барысында жалпы қоғамда наркотик есірткіні пайдалану жастар арасында төмендей бастады дейтін болсақ, орталықтандырылған жаңа оңайланту мамандары олардың беріп жатқан статистикасы керісінше, яғни жастар арасында өсім бар екендігін айтады. Бұл не айтады? Яғни біз есірткі пайдаланушының тек ата-ана тәрбиесімен ғана шектемеуіміз керек. Жалпы қоғам болып Қазақстанның әрбір азаматы өзінің жауапкершілігін қайталап айтамын, жауапкершілігін сезіну керек. Бұл жазулар синтетикалық есірткі саудасы жүретін Telegram арнаның логиндері. Оларды халық көп жүретін жерлерден және үйлердің қоршауларынан байқауға болады. Бір қауіптісі есірткі сатушылар жұмысқа орналасуды ұсына отырып, жаңа құрбандарды өз желілеріне тартады. Жасөспірімдер есірткі сатушының көмекшісі болып, олардың арбауына түсіп қалуы мүмкін. Бұл жазулар неге өте маңызды? Өйткені бұл жазуларға кірсеңіз, Telegram каналдарға кіріп, наркотикалық, оның ішінде синтетикалық наркотиктер сатып алуға болады. Яғни былайша айтқан кезде бұл жастар мен наркотиктің арасындағы көпір болып тұр. Өте көп көретін жолда осыны жазуларды, бірақ түсінбейтім, не туралы жазу екен. И бір кезде түсіне бастадым, интернеттен көріп, оказывается, бұл жазулар наркотиктер таратады екен. Содан барып мәслихатқа ұсындым, ол кісілер қолдады. Қуаныш Серғазыұлына үлкен рахметімді айтамын, өйткені сол кісінің қолдауы арқылы ғана осы шара іске асып отыр. Осылайша рейд барысында 30-дан астам есірткі жарнамасы табылды. Депутаттар оларды бояп, жарнаманың көзін жойды. Жүргізілген рейдтік жұмыс семейде есірткі саудасының қызып тұрғанын аңғартты. Демек, пайдаланушылар аз емес. Рейд нәтижесіне қарағанда қалада есірткі құралдарының таралуы мен жарнамасының көбейгені байқалады. Нұргүл Садықова, Талшын Шәкіртхан, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы.